Aksu qalasına qarasты Üstürek ауылының тұрғыны шағын трактор жасап шығарды. Ол бұған 7 айдан астам уақытын жұмсаған. Ауыл шаруашылығында таптырмас техника алақандай ауыл ішінде сұранысқа ие көрінеді. Ал авторы болса болашақта санын көбейтуді әлі ойластырмапты. Асылбек Базар Üstürek ауылының тұрғыны. Техникаға жастайынан әуес. Ауылды жерде тұрғандықтан шағын трактор керек болды, бірақ құны қалтаны қағатын болғандықтан өзім жасап алғанды жөн көрдім дейді. Шағын трактор керек болды. Шағын трактор оны былай әбілейден қарасаңыз бар екен, бағадары өте қымбат екен. Сосын қолдан неге қолдан жасап көрмеске деген. Сосын кейін осы тракторды ақын жасай бастадым. Керекті жерлері бар, интернеттен қарадым, аннан қарадым, жаңағы өлшемі бар, несі бар. Сөйін ары қарай сол өз ойыма салып осылай шығарып. Көлемі шағын, аса көп шығынды қажет етпейтін бұл туынды ауыл тұрғындарының көңілінен шығып үлгерген. Көрші қолаң сұрап алып шаруасын дөңгелетеді дейді Асылбек. Бір қызығы болашақта көлігін заңдастыруды ойламапты иесі. Негізі ондай артық ой жоқ шынымды айтсам, бірақ та үй жайға солай құрдым істедім. Пока сол осы маңайда ондай артық ой ештеңе келген жоқ. Бұл шағын тракторды жасап шығуға шамамен 7 айдай уақыт кеткен. Енді өздеріңіз көріп тұрғандай барлығы ВАЗ автокөлігінің саймандары. Яғни дөңгелектері, оның көтергіші, мосты барлығы ескі құсқы заттардан жасалған екен. Енді иесінің айтуы бойынша алдағы уақытта бұны болашақта үлкен патенттеуге әлі жоспарда жоқ көрінеді. Негізгі бөлігі ескі саймандар болғанымен бұның өзіне 500 мыңға жуық қаражат жұмсапты. Негізгі қозғалтқышында 15 аттың күші бар, ал көтергіші 200 келіні алқымдауға қауқарлы. Десе де ауылды жерде таптырмас көлік айналып отыр. Зұлқарнай Ермұратұлы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат, Ақсу ауылдық аймағынан.